14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз ағайын, Маңғыстау арнасының эфирінде елге қызмет хабары. Біз бүгін мемлекеттік лауазым, өкілеттік пен міндет тақырыбында әңгіме өрбітеміз. Бағдарлама қонағы Бейнеу ауданы әкім аппаратының басшысы Амангелді Майлан. Студиямызға қош келдіңіз. Бейнеу ауданы әкімдігіне қарасты бөлімдер мен ұйымдар қандай мемлекеттік қызмет көрсетеді? Жұмыстарына көңіліңіз тола ма? Саламатсыздар ма? Тағы да мен алдымен енді сұраққа жауап бермес бұрын аудан әкімдігінің негізгі құрылымын атап өтсем. Аудан әкімдігі жергілікті басқару құрылымы аудан әкімдігінен бөлек 7 дербес бөлімнен және 10 ауыл және ауылдық округтен құралған мемлекеттік қызметкерлердің саны 121 штаттық бірлікті құрайды. Біздің аудан бойынша мемлекеттік қызметкерлердің мемлекеттік қызметтегі орташа өтілі 8 жыл, жас мөлшері 32,5 жас. Енді жаңағы мемлекеттік қызмет көрсету саласына келетін болсақ, қазіргі таңда Бейнеу аудандық әкімдігіне қарасты мемлекеттік қызмет көрсетудің 117 бірлігі қызмет көрсетеді. 117 бірлікте олар негізінен жер қатынастар саласы, коммуналдық шаруашылық саласы, әлеуметтік сала, мүгедектігі бар азаматтар мен мүгедектігі бар балаларға әртүрлі сұраныстарына қызмет көрсету, сонымен қатар біздерде ауыл шаруашылығы саласы, сосын тұрғын үй кезегіне тұру және дипломмен ауылға бағдарламасы сияқты негізгі салаларды қамтиды. Енді жаңа мемлекеттік қызмет көрсетудің сапасына көңіліңіз тола ма деген сұраққа, әрине бұл қызметтің қай уақытта да бақылаушысы және оның жауабын беруші халық, енді тұрғындардың тарапынан біздерде көп шағымдар жоқ. Соған сәйкес енді мемлекеттік қызметтің көрсетудің сапасына көңіл толады деп айтуға болатындай. Ал жыл басынан бері қанша мемлекеттік қызмет көрсеттіңіздер? Қандай қызмет сұранысқа ие? Енді жаңа сұранысқа ие негізгі саласын бір қатарын атап өттім. Жылдың басынан бері, ағымдағы жылдың 1-90-мен алатын болсақ, нақты көрсетілген қызметтер саны 37. Оның ішінде мемлекеттік орган арқылы 4-еуі, мемлекеттік корпорация арқылы 9, ал веб-порталлар арқылы 29. Басым көпшілігі енді 78.3% мемлекеттік веб-портал арқылы жүргізілген. Көрсетілген қызмет санына келетін болсақ 2948. Оның ішінде мемлекеттік орган арқылы 396, былайша айтқанда 13%-ның көлемінде, мемлекеттік корпорация арқылы 15%, 454 мемлекеттік қызмет, ал веб-портал арқылы 2098 қызмет, 71.1%. Енді өткен жылдың 1-90-мен салыстыратын болсақ, қағаз жүзінде көрсетілген мемлекеттік қызмет сапасы былтыр 1.2% болса, биылғы жылы 1.8%-ке артқан. Артты. Бұл электронды көрсетілетін, кешірім сұраймын. Бұл дегеніңіз мемлекеттік қызмет көрсету саласындағы цифрландыру жүйесінің оң нәтиже беріп жатқандығының көрінісі. Қызмет алушылар арасында жаңа мен енді негізгісін айтап өттім. Жаңа әлеуметтік салалар, жер қатынастары, коммуналдық шаруашылық саласы, ауыл шаруашылық саласы, сонымен қатар жаңағы тұрғын үй кезегіне тұру мен дипломмен ауылға бағдарламалары бойынша жиі сұраныстар түседі мемлекеттік қызмет көрсету саласына. Ал мемлекеттік қызметтерді көрсету кезінде көбіне қандай мәселелер туындайды? Жалпы енді мемлекеттік, бұл енді цифрландыру жүйесі, бізде мемлекеттік қызмет көрсету саласы толыққанды цифрландыру жүйесіне өтіп, немесе толыққанды өзінің даму шегіне жетті деу мүмкін емес. Әлі де мемлекеттік қызмет көрсету саласында өзіндік проблемалар туындайтыны болады. Бұл негізінен жаңағы ақпараттық жүйелерде және қызметтік көрсету процесін реттейтін нормативтік құқықтық актілерде. Бұндай уақыттарда біздер енді тиісті құзырлы органдарға хат арқылы шығып, жолдап, осындай мәселелерді шешіп реттеп отырамыз.
Амангелді мырза, халық үніне құлақ асатын мемлекет біз деп жиі айтамыз. Сіздің ойыңызша осы тұжырымдама қаншалықты жүзеге асып жатыр? Жалпы енді халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының негізгі қағидаты жалпы мемлекеттік қызметкердің мемлекеттік қызмет көрсету саласының тұрғындарға халыққа барынша қолжетімді болуы. Бұл бағытта біздерде аудандық әкімдікте фронт офис құрылған. Фронт офис дегеніміз негізгі мемлекеттік қызмет көрсететін, мана мен бір қатар атап өткен қызметтерді көрсететін бөлімдердің өкілдері, мамандары шоғырланған арнайы кабинет. Бұл аудан әкімдігінің бірінші қабатында сол арқылы келген тұрғындарды жедел және қолжетімді мемлекеттік қызмет көрсету. Осы жерде жаңағы өздерінің сұрақтарына жауап алып, немесе өздеріне, оның бұрышында өз-өзіне қызмет ету бұрышы бар. Сол арқылы жаңағы мемлекеттік қызметті жедел және қолжетімді тиімді алу. Ал енді жалпы жаңағы сұрағыңыздың негізіндегі халық үніне құлақ асатын мемлекет дегеніміз, бұл енді тек қана мемлекеттік қызмет көрсету саласы емес, бұл тұрғындардың әртүрлі сұраныстары болады. Жеке қабылдау өткізуді сұрайтын кездер болады. Сондай кездерде барынша халықтардың талап тілегіне жедел және тиімді жауаптар ұсыну. Негізгі енді халығыне құлақ асатын мемлекет деген тұжырымдама бойынша атқарып жатқан аудан бойынша шаралар осындай. Ал мемлекетті көрсетілетін қызметтердің сапасын арттыру үшін ауданда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы мемлекеттік қызметті көрсету сапасын арттыру бойынша негізгі жыл сайын аудан әкімімен бекітілетін арнайы жоспар бар. Негізгі қызмет көрсету саласы сол жоспар негізінде жүргізіледі. Және мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департаментпен бекітілген арнайы жоспарлар болады. Солардың аясында жұмыстар жүргізіледі. Біздерде бұл жөнінде енді жаңа мен айтып өттім, арнайы бөлім бар. Сол бөлім арқылы барлық бөлімде, дербес бөлімдерде көрсетілетін қызметтердің жұмыстары мониторингті, ішкі бақылау және сыртқы бақылау арқылы мониторинг жұмыстары жүргізіледі. Сол мониторинг нәтижесінде кемшіліктерді анықталған болса, соларды жедел жою, жаңағыдай артық құжаттар сұратпау деген сияқты. Сондай мәселелермен енді мемлекеттік қызметтің сапасын арттыру бағытында жұмыстар ұдайы жүргізіліп отырады. Жаңа өз сөзіңізде айтып өттіңіз, электронды көрсетілген қызметтердің саны артып келеді деп. Жалпы халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру бағытында атқарылып жатырған жұмыстарға тоқталсаңыз. Енді бұл бағытта жалпы ең бастысы мемлекеттік қызмет көрсету саласын халыққа барынша қолжетімді етіп жасау. Бұл бойынша аудандағы әлеуметтік нысандарда, әлеуметтік қорғау орталығы, енді халыққа қызмет көрсету орталығынан бөлек, білім беру ұйымдарында, денсаулық сақтау ұйымдары және жергілікті ауылдық әкімдіктер сияқты барлық саны 51 нысанда өз-өзіне қызмет ету бұрыштары ұйымдастырылған. Бұлар цифрлы қолтаңба арқылы өзіне алғашқы және бірінші кезекте қажетті құжаттарын сол жерден жедел алуына мүмкіндік және сонымен қатар ол жерде енді кеңесшілер әртүрлі қызметтер көрсетеді. Онымен қатар біздер енді әлеуметтік желілерде тұрақты әртүрлі бейнероликтер осы өз-өзіне қызметті алуды жөнінде бейнероликтер және мобильді қосымшалардағы әртүрлі жаңағы қосымшаларды түсіндірме бейнероликтерін әлеуметтік желілер арқылы, мессенджерлер арқылы тарату. Осы бағытта жаңа цифрлық халықтың сауаттылығын арттыру бағытында жұмыстар тұрақты жүргізіліп отырады. Ал тұрғындардан келген өтініштерге қалай жауап бересіздер, өтініштерді қалай тіркейсіздер? Жалпы енді өздеріңіз білесіздер, тұрғындардың өтініштерін қарау тәртібі әкімшілік рәсімдік процестік кодекс негізінде жүргізіледі. Бұл бізде біздің арнайы жаңағы аппаратта жалпы бөлім бар. Негізгі өтініштер сол жерге тіркеледі, сол бөлімге. Содан соң оның енді қарау тәртібі бар, мерзімі бар деген секілді. Соған сәйкес тиісті жауапты мамандарға жолдау арқылы солардың тұрақты бақылауда ұсталады. Өйткені өтініштердің өзінің мерзімі бар, оның тіркеу мерзімі бар, немесе өзіне қарасты болмаса тиісті жауапты бөлімге жолдау мерзімі бар. Одан кейін енді жаңа өтініш жүйесіне
мерзімді жауап беретін уақыты бар. Жалпы жаңағы бұның барлығы енді жаңа әкімшілік рәсімдік процестік кодексте көрсетілген сол алгоритм бойынша жұмыстар жүргізіледі. Одан бөлек жаңағы біздің аудан әкімі аппаратында жаңа фронт офистен бөлек қызмет көрсету орталығы, мына халыққа қызмет көрсету орталығындай арнайы орталық бар. Тұрғындарды қабылдаған кезде өтініштеріне сәйкес сол жерде талон алады тіркеліп, тұрғындарды қабылдау және тұрғындардың өтініштерін қабылдау сол тәртіппен жүргізіледі. Енді жалпы өтініш дегеніміз тек қана жаңағы қағаз тасығышта немесе электронды өтініштерде ғана емес, тұрғындардың мысалы қабылдауға жазылуы да қазір осы өтініш негізінде жүргізіледі. 2023 жылдың қорытындысы бойынша мысалы аудан әкімі 203 тұрғынды жеке қабылдау өткізді. Аудан әкімінің және аудан әкімінің орынбасарлары мен аппарат басшысының тұрғындарды қабылдау кестесі 90 сайын бекітіліп, айына 2 рет тұрақты жүргізіліп отырады. Одан бөлек жаңағы ашық әкімдік орналасқан, ол ашық әкімдікте аудан әкімінен бастап барлық деңгейдегі басшылар, қызметкерлер тұрғындарды әрбір кабинетте сенделіп жүрмеу үшін сол жерде жеке қабылдаулар өткізеді. Сұрақтары бойынша, әртүрлі мәселелері бойынша. Негізінен енді бұл бағыттағы жұмыстар осындай. Ал жұмысқа орналасқан жас буынның мемлекеттік қызметті атқарудағы жауапкершілігі қандай? Жас буын енді мемлекеттік қызметті жауапкершілігіне әрине оң баға беруге болады. Бізде жас мамандар қызметке орналасқаннан кейін тәжірибелі тәлімгер бекітіледі арнайы бұйрықпен. Сол тәлімгер жас маманмен бірге жұмыс жүргізеді, арнайы тапсырмалар береді және сол тапсырмалардың орындалысын қадағалайды. Бұл 3 ай мерзімде осы тәлімгердің бақылауында болады. Әрине жас мамандардың мемлекеттік қызмет жауапкершілігі 5 саусақ бірдей емес деп айтуға болады ғой. Ол жерде жастардың барлығына бірдей жауапкершілігі төмен немесе жоғары деп баға беру мүмкін емес. Негізінен жауапкершілікті тек бір азаматтың өзінің бойындағы қасиет емес, ол жалпы ұжымдық. Ұжым әріптестерімен бірге жұмыс жасау арқылы әрине азаматтардың көп жағдайда жауапкершілігінің жоғары екендігін, нәтижелі еңбек етуге мүмкіндігі бар екендігін, немесе дәл өзінің сол уақыттағы бөлімінде болмаса да басқа бөлімде қызмет атқаруға мүмкіндігі бар екен жақтары ашылып жатады. Жалпы мен өз басым жастардың мемлекеттік қызметке қызығушылығы мен мемлекеттік қызметтегі жауапкершілігіне жоғары оң баға берер едім. Қаладағы мемлекеттік қызметші болсын, ауылдағы мемлекеттік қызметші болсын, барлығына талап бірдей. Ортақ аудандағы әкімшілік аппаратының қызметкерлері талап деңгейінен көрініп жүр ме? Енді бұл сұрағыңыз өте орынды және қызық сұрақ. Мен жалпы әріптестеріме жиі айтатын тұжырымым бар. Біз Қазақстан Республикасының президентінен бастап Шалғай ауылдық жердегі бас маман, жетекші маман болсын, біз барлығымызда мемлекеттік қызметкер деген үлкен жауапкершілікті арқалап жүрген азаматтарымыз. Сондықтан мемлекеттік қызметкер деген жауапкершіліктің өзіндік талабы болады. Біздер ол талап тек қана таңертең келіп кешке кету емес жұмыстан. Ол тұрғындардың талап тілегі, тұрғынды халықтың алдындағы үлкен жауапкершілік. Сондықтан мен мемлекеттік қызметкерді қалалық немесе аудандық, ауылдық деп бөлмес едім. Әрине бұл жердегі мемлекеттік қызметкер деген жауапкершілігі бір, тек қана жұмыс ауқымында ғана айырмашылықтар бар. Сол себепті біздің мемлекеттік қызметкерлерімізде аудандық деңгейдегі олар да өздерінің тиісті талап деңгейінде көрініп жүр деп ойлаймын. Өйткені енді біздің қызмет барысындағы тәртіптік шаралардың немесе бұзылмауы осының көрсеткіші шығар деп ойлаймын, есептеймін. Мемлекеттік қызметшілердің біліктілігін арттыру мәселесі қалай шешіліп отыр? Жалпы мемлекеттік қызметкердің біліктілігін арттыру мәселесі бойынша мемлекеттік қызметке орналасқаннан бастап біздің Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметтер жөніндегі агенттігі президент жанындағы, соның облыстық филиалы бар, сол жерде мемлекеттік қызметке орналасқан жаңа маман біліктілігін арттыру курсынан өтеді. Одан кейін басшылық қызметке келген кезде қайтадан сондай біліктілігін арттыру курсынан өтеді. Бұл біздің арнайы жаңағы филиалмен бекітілген жоспар негізінде
тұрақты кадр қызмет арқылы тұрақты бақылаумен жүргізіліп отыратын шара. Одан бөлек енді әрбір бөлімнің, әрбір басшының өздерінің саласы бойынша оқулар болады. Мәселен, төтенше жағдайлар бойынша, азаматтық қорғаныс салалары деген секілді. Сондай салалардан тұрақты біліктілік арттыру курстарынан біз қай уақытта да мерзімді тұрақты өткізіп отырамыз. Бұл жерден ешқандай мәселе жоқ. Бұл жүйеленген және өзінің бір арнасына түскен сала деп айтуға толық болады. Ал кадр тұрақсыздығы жоқ па? Кадр тұрақсыздығы енді ашығын айтқан кезде кадр тұрақсыздығы бар. Енді өте бір ауқымды деңгейде емес, бірақ кадрдың тұрақсыздығы бар. Ол өйткені біріншіден жас мамандардың нарықтағы бағамен мемлекеттік қызметкерлердің төменгі буынның бас маман жетекші мамандардың айлық деңгейінің көрсеткішінің төмендігі де өзіндік әсері бар. Өйткені мен енді аппарат басшысы ретінде мемлекеттік қызметкерлер қызметке енді келген сәтте де ғана емес, қызметтен кетуге ниет білдірген шақтарында өзім сұхбаттасатын, жиі сұхбаттасам, сол кезде олар сол көбіне табыс мәселесіне көңіл аударып, отбасылық мәселелер, әлеуметтік мәселелер соған тірелетін болғандықтан, сол кезде жаңа басқа өздері негізгі мамандығы бойынша жұмыс іздеп, басқа салаларға ауысуға ниетті екендігін айтып жатады. Одан бөлек енді қызмет сатысымен жоғарылап жататын жағдайлар болады. Немесе енді ішкі қоныс аудару арқылы аудан орталығынан облыс орталығына қоныс аударып жататын жағдайлар болады. Сондаймен енді бір қатты қарқынды тұрақсыздық деп айтпас едім, бірақ енді кадрдың тұрақсыздығы енді болып жатады ішінара. Оны енді жасырмаймыз, бар. Ал аппарат жетекшісі ретінде қандай қоғамдық жұмыстарға араласасыз? Ауданның әлеуметтік экономикалық даму бағытында қандай жүйелі жоспар енгізілуі тиіс деп ойлайсыз? Енді аудан әкімі аппаратының басшысы ол аудандық әкімдіктің құрылымдық жүйесі мен аудан әкімдігінің бөлімдерінің жұмысын ұйымдастырушы тұлға ғана емес, ол негізінен осы мемлекеттік қызметтің ауқымды бір саласы болғандықтан біз тұрғындармен, халықпен, қай уақытта да қоғаммен етене жақын жұмыс ұйымдастыратын және жүргізетін ұйымның бірі. Енді қоғамдық жұмыс дегеніміз не? Қоғамдық жұмыс дегеніміз баршамызға белгілі. Ол мысалы біздер аудан әкімі аппарат ретінде де, аппаратын басшы ретінде және ұйым ретінде де біздер тұрақты сенбіліктерге шығамыз. Одан бөлек тарихи мәдени нысандарда сенбіліктер ұйымдастырамыз. Енді аппарат басшысы ретінде енді қоғамдық негіздегі жұмыстардың енді өткенде өздеріңіз жақсы білетін іргелес Жылой ауданындағы қарқынды су басу жағдайындағы эвакуациялық жұмыстар, ол енді аудандағы әрбір азаматтың өзінің шынайы сезінуімен өтті десек, ол ешқандай жалған айтқандық емес. Сондай кездерде біздер жұмыс арасында да, жұмыстан кейінгі уақытта да ерікті ретінде біздер азық түлік қоймаларында немесе жататын тұрғындарды орналастырылған жерлерде солардың жатын орындарын ұйымдастыру мәселелерінде де одан кейін енді олардың жалпы көрінбейтін бір саласы бар ғой, біздерде барлығы бір қолмен қойғандай көреміз. Олардың мысалы есебі бар, жүргізілетін келген адамдардың, кеткен адамдардың қай жаққа орналасты деген сияқты. Сол есептерді ұйымдастыруда жедел және оны есептердің орталыққа уақытылы берілуінде біздер бүкіл ұжымымызбен 24 сағат форматында жедел жұмыс ұйымдастырдық. Бұны да енді осы қоғамдық саладағы жұмысымыз деп ойлаймын. Ал мемлекеттік қызметкер этикасы деген үдеден шығып жүрміз бе? Жалпы енді мемлекеттік қызмет этикасы дейтін ол адамның енді тек қана мемлекеттік қызметкердің емес, әрбір азаматтың бойындағы қасиет этика деген. Мемлекеттік қызметкердің этикасы деген үдеден әрине мен қызметкерлерімнің, әріптестерімнің тарапынан ондай бір этиканы бұзу фактілері немесе тұрғындар тарапынан ондай шағымдар менің қызметімде көп кездеспейді. Әрине жұмыс болғаннан кейін ішкі жағдайларда болып жатады әртүрлі мәселелер, бірақ енді олар жаңағы жалпақ тілмен айтқанда ас үйдегі әңгімедей қыламыз ғой, енді олар ішкі тәртіппен реттеліп жататын жағдайлар болады. Ал енді тұрғындардың өтініш талаптарын орындау барысында мемлекеттік қызметкерлердің тарапынан
мемлекеттік қызметкердің этикасы ұдайы орындалады және ол біздің бақылауымыздағы дүние. Өйткені біз бұл бағытта жиі-жиі басқосулар ұйымдастырамыз, бөлім басшыларымен қарауында қызметкерлердің этиканы сақтау тәртібі бойынша түсіндірме жұмыстарын жиі жүргіземіз. Сонымен қатар жұмыстың мерзімі бұзылмауын тұрақты қадағалап отырамыз. Мысалы, жұмысқа кешікпеу немесе жұмыс мерзімінен уақытында шығу деген сияқты дүниелер болады, бұл қадағаланып отырады. Сондықтан бұл этика деген ауқымды ұғым болғандықтан біз оның сақталуын ұдайы қадағалап отырамыз. Жалпы біздің, енді мен өзімнің әріптестерімнің тарапынан этиканы бұзу фактісі бойынша былтыр немесе биылғы жылдың осы мерзімінде, есепті мерзімінде ешқандай ондай фактілер тіркелген жоқ. Ал мемлекеттік қызметкерлер қаншалықты антына адал болып жүр? Бейне ауданы бойынша қаншасы тәртіптік жауапкершілікке тартылды? Жалпы антқа адалдық деген бізде лексиконымызда соңғы жылдары жаңа Қазақстан дейтін ұғым пайда болды. Бұл біз тәуелсіздік алған жылдары біз жаңа формацияға өткен болсақ, енді тәуелсіздігіміздің 30 жылдығынан асқан шақта біздер жаңа Қазақстан дейтін жаңа формацияға өтіп жатырмыз. Ол енді өздеріңізге аян. Жалпы жаңа Қазақстан дейтін ұғым ол бір жаңа киім алғандай дүние емес қой. Таңертең жұмысқа шыққанда жаңа киім киініп келіп, ол жаңа Қазақстан бола қоятын нәрсе емес. Ол жаңа Қазақстан, ол біздің түпкілікті санамызда өзгеріс. Ал санадағы өзгеріс, жалпы сол жаңа Қазақстанға жету жолы, ол тек қана мемлекеттік қызметкердің емес, әрбір азаматтың осы ел алдындағы, осы елдің азаматтарының алдындағы жауапкершілігі, адалдығы. Сондықтан антқа адалдық дейтін ең бірінші адамзаттың өзінің үлкен жауапкершілігі деп ұғынатын болсақ, ал енді мемлекеттік қызметкерлердің антына адалдығы деген, мен жаңа сұхбаттың жоғарыда айтып өткенімдей, бұл этикалық тәртіптерді ұстану, мемлекеттік қызмет көрсету саласында сапалы қызмет көрсету және өздерінің күнделікті қызмет барысында әріптестерімен сыйластықта жауапкершілікпен қызмет атқару. Сондықтан мен өзімнің ойымша жалпы қызметкерлерімнің антқа адалдығы бойынша енді оң баға берер едім. Ал енді тәртіптік шара бойынша енді 2023 жылдың қорытындысы бойынша бізде жалпы саны 16 тәртіптік шара болды. Биылғы жылдың осы есепті кезеңінде бізде 2 мемлекеттік қызметкерде тәртіптік шара болды. Әрине енді бұл тәртіптік шара дейтін нәрседе қызмет болғаннан кейін кемшілік болады. Кемшілік қай жерде болмайды? Кемшілік жұмыс жасалмаған жерде болмайды деген тұжырым бар ғой. Жұмыс болғаннан кейін әртүрлі кемшіліктер болып жатады. Кемшіліктер болғаннан кейін тиісті мамандар өзінің жауапкершілігін алу керек. Бұл енді тәртіптік шара беру арқылы тәртіпке шақыру емес, тәртіптік шара арқылы жауапкершілікті арттыру деп түсіну керек. Негізінен енді салыстырмалы түрде айтқанда мемлекеттік қызметкерлердің тәртіптік шарасын мен енді төмен деп бағалар едім. Енді сан жағынан. Сондықтан енді біз әрине ондай шараларды қолданбауға тырысамыз, ондай жағдайларға жол бермеуге тырысамыз. Сіздің ойыңызша мемлекеттік қызметке қандай жаңашылдықтар болуы керек? Жалпы енді мен негізгі ойымша бізде мемлекетімізде мемлекеттік қызмет саласы нақты орныққан сала деп айтуға болады. Барлығы жүйеленген. Жалпы енді мен жаңашылдық деп айтпас едім, мемлекеттік қызмет дейтін ол үлкен жауапкершілігі мол сала. Сондықтан бұл тек қана басқа ұйымдардағыдай жұмыс уақытын өткізу немесе тек қана табыс көзі болатын орын емес, бұл үлкен жауапкершілік. Сондықтан біздер енді ұжымда, бұл енді жаңашылдық болуға емес, бірақ біздер ұжымда жалпы семинар, тренингтер, зияткерлік, командалық ойындар деген сияқты дүниелерді, бұл енді ұжымдық бірлік дейміз бе, ауызбіршілікті қалыптастыру мақсатында осындай дүниелерді жиі ұйымдастырамыз. Осы арқылы біздер
Бұл жерде мысалы әрбір бөлім емес, бөлім мамандарын араластыру арқылы командалар жасақтап, бір-бірімен бәсекелестік емес, ойын негізінде сергіту ойындары сияқты дүниелерді жиі өткізіп. Өйткені жаңағы айтқан үлкен жауапкершілік ол ең алдымен тынығудан басталады ғой. Сондықтан кейде қызметтік қауырт жұмыстардан да сергісін деп өзіміздің қызметкерлеріміз арасында осындай дүниелерді ұйымдастырамыз. Жалпы енді мен айттым ғой, бізде мемлекеттік қызмет саласы өте қалыптасқан. Бізде өзіміздің ауданда негізінен мемлекеттік қызмет саласында меритократиялық заңдылықты ұстанамыз, қызметте сатылап өсу. Және осы бағытта қызметкерлердің жауапкершілігі қандай екендігі, қандай бағытта негізінен жұмыс жүргізе алатындығы ашылған кезде біз олардың сол бағытта жұмыс жасауына мүмкіндігінше барынша мүмкіндік беруге тырысып отырамыз. Амангелді Табылғанұлы, негізгі мамандығыңыздан мемлекеттік қызметке ауысуыңызға не себеп болды? Енді менің негізгі мамандығым журналист. Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінің түлегімін. Енді журналистика саласында еңбек өтілім әрине ондай қатты көп емес салыстырмалы түрде алғанда. Енді қызмет жолын журналистика саласының баспасөз қызметі бойынша бастадым. Одан кейін енді отбасылық жағдайыма байланысты Бейне ауданына қоныс аударуым керек болды. Содан соң енді сол уақыттағы аудан басшылығының ұйғарымы, олар мен өзім енді мемлекеттік қызметке келгенде оның қаншалықты жауапкершілігі бар екендігін, ол қандай тіпті жұмыстармен айналысатындығын да қатты сезіне қойған жоқпын. Қызметке келгеннен кейін әрине жаңа өзім сұхбат барысында айтып отқандай, біздер сол жауапкершілікпен қызмет атқаруға тырыстық және осы қызмет барысында осы қызметті шынайы жүрегімізбен, ынтамызбен жақсы көргеніміз болар. Осы енді саналы ғұмырым осы салада өтіп келе жатыр. Енді бұған бір негізгі себеп жауапкершілікті сезіне отырып сол бағытта қызмет атқару шығар деп ойлаймын. Әрине мен енді журналистика саласында жақсы көрмей немесе жасағысы келмегендіктен емес, бұл да елге қызмет журналистика секілді. Сондықтан сол екеуінің ара жігін ажыратуда жауапкершілік сезінгеннен болар сол мемлекеттік қызмет саласын таңдап осы салада қызмет атқарып келемін. Амангелді мырза, бірнеше жылдан бері жаңа айтып өттіңіз, мемлекеттік қызметтесіз. Елге адал қызмет етудің негізгі шарттары қандай деп ойлайсыз? Елге адал қызмет ету ол ең алдымен азаматтардың отбасына деген адалдығы. Отбасына адалдық, ата-анасына, ата-анасының алдындағы борышына деген адалдық. Осы арқылы әрбір азаматтың қоғамдағы адалдығы арта түсетін деп ойлаймын. Мен жалпы өзімнің түсінігімде адалдық деген, біз қазір әрбір азамат осы қоғамдағы мемлекеттік қызметкер болсын, немесе әркім өзінің қызмет ету саласындағы азаматтар, біз тәуелсіз Қазақстанды өзімізге жауапкершілігімізге аманат етіп алған ұрпақпыз. Міне біз осыны өскелең ұрпаққа, жас ұрпаққа осы аманатты абыроймен тапсыру, ол біздің осы елге антқа адалдығымыздың негізгі көрсеткіші деп ойлаймын. Биылғы жоспарларыңыз туралы айтып өтсеңіздер. Енді жалпы аудан бойынша айтар болсам, ауданның әлеуметтік экономикалық даму жоспары бекітілген және сол бағытта жұмыстар жүргізіледі. Енді жеке жоспар болмаса, мемлекеттік қызметкердің негізгі енді жоспар дегеніміз не? Жоспар енді арман мақсатқа айналады. Мақсат енді сол жоспар ғой. Иә, мемлекеттік қызметкердің арманы да, тілегі де, жоспары да сол елдің амандығы, елдің қандай да бір не табиғи, не техногендік апаттардан аман болуы. Осы ел аман болса, біздің сол негізгі жоспарымыз және жоспарымыздың орындалысы деп түсінемін. Бүгінгі тақырыпқа қатысты алып қосарыңыз болса, тұрғындарға айтар өтінішіңіз болса, ұсыныс пікіріңіз болса? Енді бағдарлама барысына алып қосарым жоқ. Енді елге амандық тілеймін. Енді тұрғындарға не айтамыз? Тұрғындар негізінен бізге айтады ғой. Біз және оларға қызмет етеміз. Сондықтан еліміз аман болсын. Елдің амандығы, одан артық дүние жоқ.
Элдин амандыгы ал элдин тураклыгы. Сондуктан тәуелсиз елибиз гүлдөнүү жолунда, тәуелсиз елибиздин болочагы жаркын болуу жолунда адал кызмет эте берет деп тилейм. Амангелде Табылганұлы, студиямызга келип, ашык сұхбат бергениңиз үчүн рахмет. Құрметті көрермен, осымен елге қызмет хабарына берілген уақыт аяқталды. Аман сау болыңыздар, әр қашан Маңғыстау арнасы қосулы болсын.